Сәлем, қыздар! Қалайсыңдар? Қалай жағдайларың? Не істеп жатсыңдар? Не тамақ істедіңдер? Не тамақ істеймін деп ойланып отырмын. Менің проблемам сол. Папашканың туған күніне не істейтін болдық сонымен? Не алатын болдық, қыздар? Ай, қалайсың, Гүл? Қалай жағдайың? Жақсысың ба, жаным? Ай, тамақ істеген жоқпыз, білмеймін. Бала шағам бәрі суши дей ма, бірдеңені алдырған, соны жеп отырмын. Иә, палау емес, иә, салат емес, бірдеңе әйтеуір нәрі беріп қойды. Иә, жем. Ай, алып келші ана шайыңды, алып келсей. Түгел өлетін болдық қой, қасқай. Жаңағы папама әдемі тон бар, турецкий күшті тон бар, жағасымен, бөркімен, соны алып отырмын. Өзім тамақ істеуге ерінгесін, иә дей салғанмын ғой, қасқай. Қалайсыңдар, қыздар? Ай, айттық қой, күміс тағамыз деп. Күміс перстень алдым. Күміс пайдалы негізі. Ләйлә, а бетіне қарамай алып жатқан, қымбатын алып жатқан шығарсың сен. Мейлі енді, ала берші. Қаншадан жинаймыз оған, қасқай? Ақшам жете ма, жетпей ма? Ала бер енді, ала бер, берем. Ой, қасқа, әкеміз жарқырап тағып жүрсінші бір қыздарымның алып бергенін деп. Қаншадан болса да берем, соған жеткіземін. Басқа. Капец, қыздар, ол перстендерімді тақпайды да ғой папашка, білесіңдер ғой. Өкпем қысылып кетті дейді да, тастай салады әр жерге бір. Қыздар, давайте мінгізген тұлпарымыз деп ақшалай жинап берейік та. Машина? Ой, қасқай, машинаға жинайтын ақшам жоқ менің. Е, мақау, қандай машина? Ат айтып жатыр, жылқы алып берейік деп. Ол ақшалай бермейміз, Гүлей. Ақшалай жұмсап жібереді, мама папамды білемін ғой мен. Үйдің бірдеңесіне кіргізіп жібереді, өздеріне жұмсамайды. Жылқы да алмайды, ат та алмайды. Машинаны бердім ғой, алдыңғы жылы машина мінгіздім, рахатын Марат көрді. Ақшалай да бермейміз, сыйлық аламыз өзіне папашканың. Ай, Зәмзә, құдай, көкем, қалайсыңдар, Гүли? Ой, көкем, сол жақсысыңдар ма, құдағайлар қалай? Ана Сарагүл қалай, жақсы отыр ма, тәуір ма? Иә, ей, жаным, аман болыңдар, келейін деп жатсыңдар ма? Құдай, көкем, сол. Ойбай, мама! Әй, мына қыз неғып отыр? Сәлеметік, мама! Ойбай, сіз неғып отырсыз біздің арамызда? Сіз былай неғылсаңызшы, бүйтіп покинуть етіп кетсеңізші. По секрету әңгімелеріміз бар ғой, мама. Ой, қасқай, бәрін тыңдап отырсыз ғой сіз. Құдай, көкем, не қыласың? Атты не қыласың, шапанды не қылады, құдай, өздеріңнің келгендерің подарка ғой, құдай, жандарым ау, аман есен ойнап күліп, иә, келсеңдер, соның өзі подарка ал, иә. Ой, қасқай, барамыз ғой енді, барамыз, иә. Просто жинайтын ақша көбейіп кетті да, мама. Мен кездесуге бара жатырмын ғой. Мақұл енді, ар жағында папаның туған күні деп отырмын ғой енді. Әй, Зәмзау, көкем, ана ертең бастарың қосылып келгесін, ана Үкімет қайнағаның үйіне сәлем беріп кіріп шығыңдар, е, сәлем беріп. Ана инструмент бала қайтыс болды ғой, соны білесіңдер ғой, соған көңіл айтып, сәлем беріп кіріп шығыңдар, е. Ойбай, үкіметіңіз кім, инструментіңіз кім? Совет көкемнің баласы ма, құрал? Ойбай, мама, біреуінің атын дұрыс айтпайсыз осы сіз ше. А тәтті апамның аты Балдай екен ғой, Балдай. Ана герой қайнаға деп жүргеніңіздің аты Батыр. Ана Танакөз апаң келін алды, е, Құлтай апаң немересін отырғызды, көкем, сол ана ағайынға сәлем беріп, бірінші ана қуаныштарына ортақтасып, қайғысына көңіл айтып кіріп шығыңдар, е, айналайындар. Ойбай, мама, мен папам туған күнде сол үйге келеді ғой сол кісілер, сол кезде бір айта салсақ болмайды ма? Ой, маңдайың ашылғыр, Зәмзау, тұқымың өскірлер, жас бала емессіңдер ғой енді, е. Үйге келгенде айтқан бір басқа, шаңырағына сәлем беріп кіріп айтқан бір басқа, көкем. Біздің көзім тірісінде мынау айтып отқандарың. Ертең кетсек, сәпсім араласпайтын шығарсыңдар ағайынмен. Кіріп шығыңдар, сөзді көбейтпей, е. Енді барғаннан кейін құр қол тағы бармайсың. Ой, қасқай, құр қол бармайсың әйтеуір. Үйіне, әрқайсысының үйіне бірдеңе алып барасың. Ана баласы шауып шығады, тәтәмайын көрсетіп, оған көрімдік бересің, ананың келініне көрімдік бересің. Ана қайтқанға малға жинасақ, жинайтын ақша көбейіп кетті. Қалай, қайсысына жеткіземін? Сәлем бердік, мама! Қалайсыз? Папам қалай? Иә, уайымдамаңыз, атай енем қорада бір малды атап отыр, барған кезде кіріп шығамыз деп. Ойбай, Гүли, сендер қой алып барасыңдар ма, жаным? Сол сендердің қойларыңа ортақтасып бара берейін да мен. Ана балдар әкеңнің домбырасынша үйірмеге апарам деп жүріп сындырып қойған, е, жарылып қалды. Сол күніге кешке дыңғырлатып отыратын еді, соны анау қарап қарап қояды. Домбырасы сынғасын қарып бөліп отыр, ақыр аяғы домбыра тарта алмай, е. Сол әкелеріңе домбыра алып беріңдер, одан домбырасын дұрыстап берші, Ләйлә, көкем. Дыңғырлатып отыратын еді, күй тартып тыңдап отыратын еді. Ой, мама, неге бересіздер ол домбыраны? Папамның домбырасын неге бересіздер? Ол қымбат домбыра ғой. Шебердің қолынан шыққан ағашы мықты домбыра ғой. Үйірмеге былайынша домбырада бола беретін еді ғой. А давайте онда домбыра аламыз папашкаға. Ол домбыра сенің күмісіңнен қымбат, керек болса, оған вообще шамаларың жетпейді сендердің. Сосын, қыздар, бала шағаларыңды шұбыртып алып келмеңдерші үйге. Сындырып, қиратып, ешкі ұқсап төбеге мініп, шифонердің төбесі бар, жыртып, сызып кетеді. Еще бірдеңе десе, көздерің аларып шығады. Ана үй, біздің үйдің қыздарын, біздің үйдің балдарына тиісіп. 7 жасқа дейін вход запрещен, короче, қыздар. Я, айналайындар, осы 3-4 күннің ішінде бар емес па, ана немерелеріңді кестірмей, тестірмей, бала шағаларыңды, байларыңды ауыртпай, өлтіріп алмай, абайлап отырыңдаршы, айналайын, е, аман есен отырыңдаршы, тыныштықпен барып келейік осы. Қара шаңырақ, өзіңде өстім бір кезде балаша жылап. Қақпаңнан сенің арманмен шығып кетіп ем, қалтаға жол пұл, қиялға қала салып ап. Қақпаңнан сенің арманмен шығып кетіп ем, қалтаға жол пұл, қиялға қала салып ап.